Сәлем достар, бүгін мен анамның рецепті бойынша клубникалары езілмей, ірі боп, әдемі боп пісетін клубника вареньясының рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен клубникаларымызды басындағы сабақтарынан тазалаймыз. Сөйтіп оны салқын сумен жақсылап жуамыз. Суыңыз салқын болу керек. Клубникаларымызды жақсылап жуып болғаннан кейін 1 килограмм клубникаға 700-800 грамм қанттан есептеп саласыз. Жақсылап салып 3-4 сағатқа сіңдіріп, қантын сіңдіріп қойып қоясыз. Қантымыз сіңгеннен кейін оны жақсылап араластырып, газға қайнатуға қоямыз. Бір бұрқ етіп қайнаған кезде сағатқа қарап 5 минут қайнатып аламыз. Көбігі шықса, көбіктерін аламыз, өйткені көбікте көптеген қыл-қыбырлар, майда шүйде жәндіктері болса, көбікпен тазаланады. Жақсылап көбігін алып болғаннан кейін 5 минут қайнатып болғаннан кейін астын өшіріп, вареньямызды қанты сіңгенше 2-3 сағатқа тындырып қоямыз. Сөйтіп екінші мәрте контрольный қайнатамыз. Екінші мәрте 10 минутқа қайнатасыздар. Сонымен вареньямыз дайын, оны суытып, банкіңізге құя берсеңіз болады. Әбден суығаннан кейін құйыңыз. Вареньяны осы әдіспен қайнатсаңыз, клубникаларыңыз ірі болып, әдемі піседі. Мен банкілерді жақсылап жуып, далаға күннің көзіне қойып қоямын, сол кезде табиғи стерилизовать етіледі. Қараңыздаршы, цветі қандай әдемі болып, ірі болып, дәмді вареньямыз пісті. Назарларыңызға рахмет, маған лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған мен Алуа Омар.